дарынды оқушылар мен білімге ұмтылған жастар үшін жүзеге асқан жобаның биыл үшінші лектері қатысушылары арнайы медальдарын алды. Елбасы медалі деп аталатын республикалық бағдарлама 14-29 жас аралығындағы азаматтарға арналған. Ал елбасы медалі Шымкент қалалық филиалының ұйымдастыруымен жастар ресурстық орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесінде жоба қатысушыларының марапатталу салтанатты рәсімі өтті. Елбасы медалі бағдарламасы 2019 жылы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев белсенді шығармашыл және талантты жастарды қолдау жөніндегі ел үміті бастамасын ұсынған болатын. Сол жоба аясында бүгінде жастар 7 түрлі бағыт бойынша білім талаптарын дамытып, жетістікке жетіп келеді. Ал бүгін Шымкент қаласындағы филиал жастары 6 ай бойы жобаға қатысып, медаль алушылар болып марапатталды. Шымкент қаламызда үлкен керемет марапаттау өтуде. Елбасы медалі жобасының біздің белсенді жастарымыз 92 медаль алуда. Оның ішінде алтын, күміс, қола медаль. Үлкен жетістік. Әрине Шымкент қаламызда жастар өте белсенді. Ол жоба жергілікті бюджеттен қаржыландырады. Яғни жастарға үлкен қолдау. Міне жастарымыз 7 бағыт бойынша өз-өзін дамытуда. Өзін-өзі дамытуға және өзін-өзі қалыптастыруға қабілеті бар жас буын өз халқына пайдасын тигізе алады. Бұл бағдарламада қатысушыларға өз қабілеттерін ашуға көмектеседі және өздерінің даму жоспарларын іске асыруға мүмкіндік береді. Бағдарлама мақсаттарға қол жеткізуге көзделген бірнеше деңгейлер мен бағыттарды қамтиды. Елбасы медалі талантты, дарынды, білімді жастардың басын біріктіріп, қазіргі таңда интеллектуал жастардың бір шоғырын қалыптастырдық Қазақстан бойынша. Елбасы медаліна қатысып жатқан жастардың саны қазіргі таңда 20 мыңнан асты. Оның ішінде 9 мыңнан астам жастар 3 деңгейдегі медаль иеленді. Қазіргі таңда барлық өңірлерде оларды марапаттау осындай іс-шаралары жүріп жатыр. Бүгін енді шырайлы Шымкент қаласына Астанадан арнайы келіп, осы марапаттауға қатысып, жастарымызбен сұхбаттасып жатқан жайымыз бар. Айта кетейік, бұл жоба алдағы уақытта жалғасын табады. Кез келген жас қарым-қабілетін дамыту үшін жоба үміткері бола алады. Ахмет Аманхан, Айбек Бекбау, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.